Баршаңызға сәлем, сіздермен Ақнұршан. Бұл бүгінгі видеода сіздерге қыздардың ең сүйікті десерті клубника в шоколаде дайындайтын боламыз. Егер сіз менің каналыма тіркелмеген болсаңыз, дәл қазір тіркелу батырмасын басып, қоңыраушаны басып, жаңадан шыққан видеолармен таныса отырыңыздар. Ендеше біз десертімізді жасауға кірісеміз. Ол үшін бізге керегі құлпынай, шоколад және де посыпкалар. Өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша ақ немесе қара шоколадты да алуға болады. Алдымен жарты чайник суымызды газымызға қойып қайнатып аламыз. Қайнаған чайнигіміздің үстіне кесе қойып, шоколадтарымызды бөліп саламыз. Шоколадтарымыз ери бастаған кезде оның үстінен бір қасық майымызды саламыз. Барлығын толық ертеміз. Чайнигіміз қатты қайнап кетсе, оның астын жай баса тұрамыз. Бізге тек қана ыстық ауаның ұрып тұрғаны ғана қажет. Ыстық ауада біз шоколадтарымызды толық ерітіп аламыз, және де өзімізге ыңғайлы кружка немесе бокалдарымызға құйып аламыз. Осы аралықта біздің шоколадтарымыз ерігенше біз құлпынайларымызды 10-15 минутқа морозильникке салып қоямыз. Сонда салқын болып тұрған құлпынайларымызға біздің шоколадтарымыз жылдам жабыса қояды. Сонда формасын сақтайды, еш жаққа ағып бүлінбейді. Кез келген затты клубника болсын, бананды болсын, шоколадқа орайтын болсаңыздар, алдымен оны бір 10-15 минутқа морозильникке салып алсаңыздар болады. Сол кезде ешқандай ағып немесе қатпай уақытыңызды алмайтын болады. Өзіміздің қалауларымыз бойынша посыпкалармен сәндеуімізге болады. Және де осылай шоколадтың құры өзімен де узорлар жасап шықсаңыздар болады. Жылдам дайындалады. Және де өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша орехтермен де безендіруге болады. Егер де сіздер қара шоколадтан ғана емес, сонымен қатар түрлі түсті қылғыларыңыз келсе, дәл осындай видеодағыдай шоколадтарды ертіп, өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша красительдерді де қоссаңыздар болады. Видеода байқап тұрғандарыңыздай, менде қара түсті шоколадтардан ғана жасаған болатынмын. Өте дәмді, трендтен қалмаңыздар. Сіздер де менімен бірге клубника в шоколаде дайындаңыздар.